ғана ұрлап кетті ғой менің ақшамды. Сөйтіп таба алмай іздеп жүрсем мен. Қандай Қайтар ақша? Әкел. Өтірік істеме, бол, ну. Міне. Атпа деймін. Атпа Ай, деймін ай, ай. саған, ей, ақшаларын. Бол, бол, қайтар ақшаларын, тез, тез, тез. Бұған Так. ұрлап кеткен жоқ. Мынаның ішіне біліп қоймасын, мынаның ішінде екенін. Так. Ей, Не? Ей, не қарайсың? Ақшаларым қақта дедім мен саған, ей. Міне. Атпа деймін саған. Уф. Бұған. Ай, болды, бұладан. Сен полицияға апарып соттатып жіберейін ба? Бұған. Ой, мынаның ішінде ала берші ақшаңды. Қой маған деп. Қақта. Ой. Неге алып кеттің бұл ақшаларымды? Мен? Міне. Е, атпа, атпа, атпа. Мына үйді ақтан жүрсің сен. Сен ба сатып О. алған менің ақшама? Иә, енді мен де бұладан ренжіме мен дейтін. Осы жақта өзім үйімде, сенің үйіңде тұла бермей салдым, е, бүйтіп састық қойып. Короче, мен Ай. дейтін компьютер көрдім ба, компьютер алып алдым өзіме, ертең видео түсіріп, ютубта блогер болып кетемін. Ойбай. Сенен блогер шықпайды. Кешірдім ал сені ал. Міне. Өйтіп ұрлап. Айтсаң береміз ғой хотя бы ақша. Өтірік соқпа сей. Сенің үйіңде мынандай да жоқ қой. Не? Неге ұрлап кетесің оңбаған? Е, бұладан енді игілік болды кішкене, сондай болғаннан кейін ғой, былайша не істемейміз ғой, ұрламаймыз ғой. Шық е менің үйімнен, е, не істепсің үйден? Кет, кет. Ей, ей, атпа, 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 атпа. Оңбаған. Болды, болды, бұладан. Оңбаған сен, оңбаған сен, таза бар ғой. Короче, е, бұладан. Жүр, үйімнің бәрін таныстырып, кішкене тамақ берейін мен саған. Жүрсе, өу. Өу, ой. Жүр, жүр, жүр. Жүр. Кел, кәдімгі мына жерге отыра бер, мына жерге отыршы. Давай, Қазір, давай. как төрт дайын емес еді. Істеп істеп алайын. Ой, Оп. оңбаған. Үйіңді алғаннан кейін шамалы дұрыстап не істеп қоймайсың ба? Е, қаяқтан білейін, жаңадан Әдемілеп. алып қой. Е, не? Е, ойна, ойна, ойна. Ойна, Е, ойна, е. ойна, ойна. Бұладан, бұладан, ренжіме. Короче, қазір тамағыңды беремін ғой. Қазір. Тамақ, Давай, қазір. әдемілеп енді. Бүгін бірінші қонақ дейсің ғой. Әдемілеп тамақ бер енді. Тамақ беремін ғой қазір. Ма, тамақ саған. Мә. Е, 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 е. Қысы қалай? Е, Тоясың ба? Тамақтан айырылсың ғой, ақша сатып алыпсың ғой, е? Е, сенің ақшаң көп екен ғой, Е, мен та. тонап кеттім ғой, сен өткір, сен бомж болып қалдың ғой. Менен ақша сұрайсың енді. Сұлтан, бүгін менің Жоқ. үйімде қонасың ба не? Давай, давай. Жүр, қасыма жатты. Е, Деп кете қорей. Өтірік білсең де. Е, келсе, е, деген, ой, кетті, е, Қорей. ұялтпашы адам деп. Е, ойнап айтамын, сен жата бер, мен түнімен компьютер ойнаймын. Жата бер, жата бер. Міне. Давай, ұйықтап алайын. Давай. Е, ұйықта дұрыстап. Е, ұйықта, ұйықта Е, деймін. атпа, атпа, атпа. На-на-на, компьютер ойнаймын. О. Компьютер. Е, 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 осы жерде аяқтайық. Шамалы идеяға қатысып жіберейік. Давай, давай. Вот енді как күтетін мынау неше минуттан қарай жіберейік. Бір қызық бірдеңе істеп жіберейік, күлкілі қылып ше. Енді дәл осындай 5 минут болып қалған ау. 5 минут түсіріп жіберейік те енді. А, 5 минут болған ба не әлі? Ош. Сосын не істеймін? А, түнде в общем сен жаңа неңді алып кетейін де қайтадан ақшаңды. Сосын типа далада жатсай сен. Ұйқыдан тұрғанда далаға барып тастайын да. А, жоқ, Енді далада. бүйтсе қарай, далада жатасың ғой, сосын хе-хе-хе, бірдеңе, лох деп кетіп батамын мен, жаймен. Жоқ болып кетемін сосын. Сосын? Сосын мына үйдің бәрін ше, мына үйдің, мына заттардың бәрін қазір сындырып тастап, пустой қылып тастаймын. Типа сен үйге келгенде, мынау көшіп, тағы көшіп кеткен ба не деп ше, тағы іздейсің сосын мені. Тағы да ақша алып кеткен боласың, ә? Иә. Сосын ары қарай тағы бір шама ұйымдастырып жіберу керек. Іздейсің ғой мені, сол кезде, типа, іздеген кезде мені не істесе болады? Каждый видео сайын іздеп жүр. Өші мен бәсе айтса, мен не тұғын бір далаға лақтырып кеткен ба мен деп ше. А, қас қолыңа бір хат беріп кетейін да. А, мен қалаға кетіп қалдым деген сияқты, ә? Давайте мен лох бірдеңе деп жазып жібересің екен. Иә. Қалаға кетіп қалдым дей салайын ба? Сосын ана. Болды сен, қалай болса да тауып аламын деп. Соны аяқта жіберсей. Давай, давай. Кеттік. Қай жерде жатасың? Мына жердің бәрін сындырып тастай бер. Далада жатамын ғой мен үйімнің артында. Давай, давай. Болды. Давай, баса бер. Творческий ауыз бәрін очистить жіберді. Мен давай, хе деп кетіп қалайын ба біле, или сен өзің бастайсың ба? Давай, бүйтіп жатқан кезде хе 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 деп не істеп жатасың ғой. А, сен жатқан кезде бүйтейін да, сен тұрасың да, мені көргендей боласың да, енді қуалап келе жатқан кезде мен сені атып жіберейін да, садақпен. Сосын а деп жатып қаласың. Сосын қайтадан тұрасың ше, қайтадан тұрғаннан кейін ешектің нубы бірдеңе деп сөйтіп жаймен деп іздеп кетеді. Сосын типа мен сені атып кетпеймін ба, атып жібермеймін ба, сөйтіп жатып қаласың ғой. Сол кезде табличка қойып кетейін да қасыңа. Иә, табличка қойып кетейін да сенің қасыңа. Давай, давай. Типа, давай лох деген сияқты ше. Мына жерге табличка қойып жіберсек. Жоқ, қазір емес. Мен сені атамын ғой сол кезде. Атқаннан кейін. Иә. Ей, ассалаумағалейкум достар. Мен Стронг. Бә, астыда ше пылесос болып жатыр ла. Сонда дауыс шыға ма деп ойлаппын да. Өлдім мен, кітап жаным қалды. Ой, еше. Бля, дауысым қатып кетіп жатыр ма, әлде мен де қатып жатыр ма, қалай? Мәш. Епа. Кірмесей. Давай. Давай. Жат-ей! А, ё-моё, оңбаған езгиле. Жаттым ей. Ё-моё, оңбаған. Қазір бұған хат жазып кетейін. Ах, ема. А. Қазір бұған хат жазып. Типа, қиып жібере саламын вообще. Лох, сау бол. Не деймін сосын? Мен қалаға кеттім деймін ба? Мен қаладамын деп. Все, жаздым. Да, бір кетіп қал енді. Жоқ, жоқ. Ох, ё-май. Оңбаған нуб. Мынау не? Ох, сау бол. Мен кеттім. Ё-май, мынау қаққа кетіп қалыпты оңбаған. Мә, нубка, сені тауып аламын бәрі. Енді аямаймын сені ұстап алсам. Ё-май. Нубик, сені қазір ұстап аламын, оңбаған. Ох ты, ема. Ақшалардың бәрін ұрлап. Мында ештеңе жоқ қой. Ей, мына заттар ақ та, ема. Бәрі тауып аламын сені. Ах ты, ема. Қазір үйіме барып көрейін, үйімде жатқан шығар. Бұған нуб. Ұстап алсам, аямаймын сені, ема. Ах ты, е. А, бұл қалай кетті? Нубик, оңбаған нуб үйде де жоқ. Сен вот всё, сені тауып аламын. Бәрі қалай болса да. Ах, бүгін ұйықтап алайыншы. Ах, деп отырып түсіре салайық, болды.